Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Балжан. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын фруктовый салаттың рецептін ұсынамын. Видеоны соңына дейін қараңыздар және міндетті түрде жасап көріңіздер. Үйіңіздегі бар кез келген фруктыдан жасасаңыздар болады. Мен осы фруктыларды қолдандым және бізге йогурт қажет болады. Алдымен бананымызды кіші бөлшектерге бөліп аламыз. Қатты майдалап жібермеңіздер, ондай кесе бананымыз езіліп кетуі мүмкін. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Алда сіздерді көптеген рецепттер күтіп тұр. Бананымызды турап болғаннан соң ыдысымызға саламыз. Келесі алмамызды да кішкентай кубик қылып турап аламыз. Барлық фруктыларымызды осылай кіші бөлшектерге бөліп тураймыз. Алмамызды турап алдық, енді ыдысымызға алмамызды да салып аламыз. Келесі грушамызды да кубик етіп турап аламыз. Үйіңіздегі кез келген фруктыды қосып жасасаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Грушамызды турап болдық, енді оны да ыдысымызға саламыз. Келесі кезекте апельсинімізді де майдалап турап аламыз. Апельсиніміздің алдымен сыртындағы қабығын ашып аламыз, содан кейін барып турайтын боламыз. Апельсинімізді турап алдық, енді оны фруктымыздың үстіне саламыз. Содан соң үстіне ашылған анарымызды қосамыз және йогуртымызды қосып, біркелкі болғанша қасықпен араластырып аламыз. Мінекей осымен біздің фруктовый салатымыз дайын. Отбасыларыңызға осылай ұсына берсеңіздер болады. Өте дәмді әрі пайдалы салат. Өз отбасыңызды дәмді тағамдармен қуанта беріңіздер. Ал ас болсын. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.